12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamualaikum, tübü türkü tülügü jılkı, azamat attan, kazan ottan tüspügin işsi qazak, armısızlar, efirde Rawan bağdarlanması, özünün bugünkü tağıngı efirin bastadı. Tağıngı saat 8.00'den 9.30'a deyin aralıkta biz özlerimizden tikeli efirde birge suhbat jürgizetin bolamız, ände bide tıngdaytın bolamız. Endeşe ekranga jakın jaygasıp, uykunuzda aşıp, bizden efirde tamaşalanızlar. Bugünkü tağır bütü erekşe bolğa otur, sebepi ataulu datalarga arnaytın bizden artistlerden bugünkü dayındağanı 6 Kazan Korşağan Ortanı Korğau günü. Ne, osı tağır bayasında tuğundağan suraqtarınız bolsa, 45-38-00 kısqan ömürüne xabarlasıp, bizden tikeli baylanısqa şığınızdar. Elbette sizlerden qoğrularınız biz üçin öte maŋızdı. Bizden tipte mobilde nömerimizde var tikeli WhatsApp jelisi arqılı çıksanızlar da biz sizlermen baylanısatın bolamız. Nege deseniz sizden pikiriniz biz üçün öte maŋızdı. Ya hürmetli körermen, taŋmen turup baykagan bolsaŋızdar, awa rayı kubulup jatır, jaŋbır jaŭıp özünün kere əsərin de tigizip jatır degen az dügüp akparatpen bölüşüm kelet. Elbette jaŋbırda alanın nuru desek bolat. Hürmetli körermen, bugünkü taŋız jaksı araylana atsın, jolunuz bolsun, aspanınız aşık bolsun degen az dügüp akparatpen tilekterdi özlerinizge usungum kelip otur. Ya jolda jürgen jandar bolsa, жолда абай болыңыздар, сақтық шараларын сақтаңыздар, себебі жол қателікті кешірмейді. Бүгінгі қоршаған ортаны қорғау күнінен қатар, бүгін сонымен қатар мемлекеттік есепші қызметшілер күні екен. Сол жандарды мерекелермен құттықтаймыз. Алдағы уақытта осы студияда әртүрлі саланың мамандары бізде қонақ болатын болады. Оған дейін құрметті көрермен, арнаның эфирдің дәстүрі бойынша әсем ән тыңдап алған жөн санап отырмыз. Құлақтарыңыз әсем әнде болсын. Сергіп алыңыздар. Қауышымыз. Иә, әсем әннен соң арнаға қайта оралдық. Қоршаған ортаны қорғау деп қалдық қой. 1997 жылы 5 маусымда. 5 маусымнан соң 6 қазанға ауыстырылған қоршаған ортаны қорғау күні осындай заң бекітіліп, барынша біздің елімізде табиғатты аялау акциялары мен әртүрлі іс-шаралар сол жылдан бері тоқтаусыз үздіксіз жалғасып келеді. Оған құрмет көрермен өздеріңіз де куә болып та жүрген боларсыздар. Иә, бұл мереке мен қатар арнайы қабылданған заң қазірге дейін өз күшін жоғалтпай керісінше ілгерілеу үстінде десек болады. Оның бірі әрбір қалада орналасқан, әрбір қалада бар не дейміз, тазалықтың сақшылары, тазалық жасақтары деген сияқты әртүрлі арнайы ұйымдар мен арнайы мекемелер қала тазалығын сақтап, барынша қаланы таза ұстауға өз үлестерін қосып келеді. Неге десеңіз, бір деректі оқыдым, ғаламдық сарапшылар осыдан бірнеше 3000 жылдықтың басында 25 мың өсімдікпен көптеген жануардың түрі қырылуға шақ қалған сәтте, сонымен қатар 20 миллион гектар жер әртүрлі аймақтар залал келуі мүмкін деген тұста осындай заң қабылданған екен. Осындай тұшымды ойға келіп, қоршаған ортаны қорғау қажет деген сияқты әртүрлі пікірлер мен ұсыныстардың арқасында міне осы бір мереке дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні деп аталып келеді. Себебі қазіргі таңда ғаламдық урбанизация болуы салдарынан қоршаған ортаға деген көзқарас пен қоршаған ортаны қорғау жағы әзірге баяу болып тұр. Иә, құрметті көрермен, сонымен қатар әртүрлі ақпараттармен бөлісетін болсақ, сол 20 миллион гектар орманды алқаптардың жойылып кетуіне де себеп осы қоршаған ортаны қорғамау салдарынан туындаған әртүрлі кері салдар деп айтсақ болады. Расымен де қоршаған ортаны қорғамаған жағдайда алдыңғы эфирлерде де атап кеткен болатынбыз, туризм саласының дамуы
tikeli kalanın tazalığına baylanıştı. Sebebi kala taza bolgan jağdayda, sol kalada köne bir jadigerler bolgan jağdayda gana turistik aymak, turistik ömür, turistik kala dep atalat. Sonun naktı bir sebebi kalanın tazalığı dep aytatın bolsak, bul özümüz üçin de tazalık saktoo birinci özümüzden bastalsa, sonmen qatar memlekettik, koğamdık, jalpı elişilik arnaya mesele desek bolat. Kalanın tazalığını saktau, sonunda keremet kondoluk desek de bolat. Jañağı aytpakşı, turizm salasının tikeli damuuna öz ülesin kosatın bul bir iyi bastama. Береке ретінде аталып келе жатқалы бері әртүрлі акциялар, іс-шаралар, гүл отырғызу, ағаш отырғызу деген сияқты, қала тазалығы, арық тазалау, жер қопсыту деген сияқты кішігірім жұмыстарға дейін қала жастарының ұйымдастырылуымен көптеген іс-шаралар болып жатыр. Солардың бірі бірегейі қазір мекеме мамандары біздің студиямызда қонақта болады. Алдағы уақытта сонымен қатар құрметті көрермен 6 қазан Қоршаған ортаны қорғау күні, міне тақырыпта осы маңда жазылып тұр. Әлеуметтік желіміздің де әртүрлі типтері жазылған. Оның барлық түрінде бармыз. Құрметті көрермен, қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, Тараз қаласының коды 872-62. Байланысыңыздар, біз сіздердің байланыстарыңызды күтеміз. Ал әзірге құрметті көрермен, тағы да бір ән тыңдап алайық. Я құрметті көрермен, әсем әннен соң арнаға қайта оралдық. Эфирде Рауан бағдарламасы өзінің 1,5 сағаттық эфирін жалғастыруда. Міне, сұхбат алаңымызға да, студиямызға да қадірменді қонағымыз келіп жайғасты. Жаңа Жасыл ел деп атап қалдық. Міне, Жасыл ел жасақтары, Жасыл ел Тараз мекемесінің жалпы қызметкерлері жайында азды көп әңгіме айтсақ, жалпы Жасыл ел Тараз мекемесі күнделікті, күндемей-түндемей өз графигіне сай қала аумақтарын, спорт алаңдарын, аумақ округ тіпті мөлтек аудандардың аула маңын кез келген спорттық және де не дейміз саябақтардың барлығына тікелей жауап беретін тазалық сақшылары десек болады. Міне қазір біздің қонағымыз Жасыл ел Тараз мекемесінің бөлім басшысы Нұрбол Жетпісбаев. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Бүгінгі бағдарламаға шақырғандарыңыз үшін рахмет. Бүгінгі мынау тазалық күніне орай дүниежүзілік қысқаша мекеменің жұмысы туралы қайырылып өтсек, яғни Жасыл ел Тараз мекемесі Тараз қаласы аумағындағы барлық коммуналдық шаруашылық қызметтерін жүзеге асыратын бірден бір мекеме болып табылады. Яғни мекемеде 875 адам еңбек етеді. Қала аумағының тазалық жұмыстарын жүзеге асыру барысында 875 адамның 176-сы қала аумағы 12 аумақтық округке бөлінеді. 12 аумақтық округте де яғни күнделікті тазалық жұмысын бақылайтын қала әкімдігінің бас инспекторлары бар. Сол кісілер аудандарда жұмыс атқарады тазалық бойынша. Жалпы мекеме теңгерімде 115 бірлік арнайы техника бар. Бұл техникалардың барлығы әртүрлі салаға арналған, яғни қыста қар күрейді, инерттік материалдарды шашады, жаз мезгілінде көше жуады, және де тағы да кезекші тракторлар бар, қоқыс шығаратын арнайы техникалар бар. Осының барлығы осы қала аумағындағы тазалық жұмыстарын сақтауға арналған жұмыстарды күнделікті атқарады. Жақсы айтып қалдыңыз, 875 қызметкер бар дедік. Оның барлығы Таразда мысалы күнделікті. Күнделікті бізде. Күнделікті жұмыс бар. 11-12 аумақ дедіңіз, ол 12 аумақ мөлтек аудандар ма қалай? 12 аумақтық округ қаланың бөлінісі бар жаңағы. Әр аумақтық округте бір-бір бас инспектордан бар, қала әкімдігінің сол кісілердің жаңағы құзыретіне берген қызметкерлеріміз бар. Жаңағы мысалы 3 микрорайон бір округ болып саналады. Сол аумақтарды жаңағыдай тазалық жұмысын қадағалап, тазалау жұмыстарын жүзеге асырады. Қалаға кіретін Шалғай аудандарының барлығы кіреді. Шалғай ауданында кіреді бізде. Енді бүгін жаңбыр жауып тұр, байқадыңыз ба? Бүгін қандай жұмыс болады? Бүгін жаңбыр жауып тұр дегенде бізде онда жаңбыр жауса да, қар жауса да жұмыс күнделікті. Арнайы дождевик беріледі қызметкерлерге. Өздерінің бекітілген кестесі бар. Яғни қаладағы 88 магистральдық көшені біз тазалаймыз. Қызметкерлер күнделікті азаңда наряд жазылады. Сол нарядтарын алып өз жұмыстарына кіріседі күнделікті. Әлбетте біз күнделікті байқаймыз. Енді Жасыл ел Тараз мекемесінің сақшылары дейміз, тазалық сақшыларының киімдерінен бірден байқаймыз, ұйымдасып тұрып жұмыс істеп жатқан жерінен бірден байқаймыз, тоқтаусыз істейтін не дейміз, үздіксіз жұмыстары дейміз. Жұмыс графигі қалай болады? Жұмыс графигі бізде аптаның
кезекшилик бекитилген күндөрү бар, яны демалыс күндөрү, демалат, демалатын кызматкерлер бар. Жаңагы демалыс күндөрү чыгатын кызматкерлер бар. Кезекшилик жана эмгек акыларына кошумча саат коёбуз. Өздөрүнүн жумушун кызматкердин келисими боюнча ошондой жумуштар жүзөгө аткарылууда. Бул бонус. Бонус деген кошумча жумуш. Керемет. Жаңа толуктуруп айтып кетейинчи, жаңбыр жауган кезде енді белгілі ғой, қыста да тоқтамайсыздар енді. Жаңбыр жауған кезде нақты қазір аумақта таңғы 8-ден бастап, 7-ден бастап, жоқ 6-дан бәлде. 5:00-дан басталады ең бірінші жұмыс. Яғни сағат таңғы 5:00-дан қоқыс шығару қызметі бастайды өз жұмысын. 22 арнайы қоқыс шығаратын техникамыз бар. Сол бригадалар қаладағы 15 ықшам ауданға түгелдей барып, жаңағы аулалардағы қоқыстарды тазалау жұмысын жүзеге асырады. Яғни әр бір қаланың тұрғыны таңға жоқ жұмысқа баратын кезде шығамыз ғой. Қоқыс болмайды ол кезде уже. Сағат 8:30-8:00-де шықса, ауласы таза тұрады қоқыс алаңшалары. 5:00-де сондықтан бастаймыз. Қолайлы болсын деп. Енді таза қала деген сіздер үшін бас тұра ма? Әрине бас тұрамын біз үшін. Қаланың тазалығы үшін күнделікті тоқтамай, күнделікті берілген тапсырма бар, оның түпкілікті, тиянақты орындауы бар. Сол үшін қызмет етіп жатсыздар ма? Әрине. Енді 12 аумақтың ішінде бетчик-чигін айтып бере аламыз ба? Мысалы, оның ішінде қай аудандар келеді? Оң жақ, сол жақ, батыс шығысымыздағы микрорайондармен бөлінген қала аумағындағы, яғни жаңағыда айттым ғой, жаңағыдай бір округте 3 микрорайон, 4 микрорайон сөйтіп сөйтіп бөлінген. Аумағы шамамен қанша болады сонда округте? 12 аумақты округ қаланың жалпы аумағын алып отыр. Қаланың жалпы аумағы тіпті қаланың жалпы аумағынан тыста көптеген жерді қамтып отырмыз. Енді бұл жерде бір қызық сұрақ болады. Көбінесе қала әкімі арнайы жүріп шығады аумақты округтерге. Сол кезде көп жандар үйіндегі қоқысты сыртқа шығарып тастайды. Бұл жағдай сіздерге кері әсер етпей ма? Ондай жағдайлар болып тұрады әрине. Мынау қоқыс шығаратын бізде арнайы алаңшалар бар ғой. Мынау мысалы көп қабат тұрғын үйлердің маңында қоқыс алаңшалары бар. Сол қоқыс алаңшаларының маңында жаңағы жеке үйлер бар, частный. Сол үйлерден әкеп іліп іліп үйіп кететіндер бар. Ондай жағдайлар, құрылыс материалдарын қоқыс алаңшаларына тастауға болмайды. Міне бізде қазір қала аумағындағы проблема, яғни тұрмыстық қалдықтарды шығару барысында жаңағыдай құрылыс материалдары анықталады. Оны біздің арнайы техникамен біз аламаймыз. Өйткені біз арнайы екінші бригада шығарамыз тағы да. Жүк тиегішпен бір ашық самосвал ГАМАЗын жібереміз, сөйтіп сонда да тазалап енді үлгеріп отырмыз тұрғындардан. Қаланы тазалау барысында бізге де қызық қой, енді қанша рет жасаймыз деген сияқты. Ол төгілген қоқыс қайда барады? Төгілген жаңағы қоқыстардың барлығы, яғни мекеменің теңгерімінде қоқыс полигоны бар өзімізде. Яғни Жамбыл ауданы Көлқайнар ауылдық округінде орналасқан, жер көлемі 30 гектарды құрайды, шақырымдығы 15.5 километрді құрайды. 15 шақырым, иә? Сол жиналған қоқыстардың барлығы сонда. Сол жаққа апарат және төгіледі, көму жұмыстары жүргізіледі ол жерде. Байқасақ, қаланың кәріз жүйесі де сол жақта ма? Кәріз жүйесі де, иә, сол жақта. Бұл да керемет ақпарат. Қаланың толықтай көп қабатты тұрғын үйлері бар, басқа да кәріз жүйелерінің біріккен жүйесі. Соңғы нүктесі сол Көлқайнар ауылдық округінің маңында. Зиянның бәрін Көлқайнар көріп жатыр деген сияқты. Зиянын көріп жатыр деп айта алмаймын. Біздің тараптан 5 см 6 см-ге дейін жаңағы қоқысты көму жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық талаптарды орындап жатырмыз біз. Бізде ғылыммен ғылым саласы дамып, ғалымдар өсіп келе жатыр деп айта аламыз ба? Негізі өз пікіріңіз бойынша енді заман ағысы өсіп келе жатыр ғой әрине. Бұл неге айттық енді? Бізде бар, бізде жоқ емес. Бірнеше рет презентациялар қорғалды. Осы жерде отырып қоқысты қайта қалпына өңдеу, қоқысты қалпына өңдеу бойынша бізге біршама жаңағы шет мемлекеттерден инвесторлар келген болатын. Алайда ол кісілермен бірге өзім бардым, жаңағыдай зерделеу жұмыстарын жүргіздік. Жаңағы таңғы 5:00-ден бастап шықтық, бірге араладық. Алайда ол инвесторге жаңағы қоқыстың көлемі жеткіліксіз болды. Демек оларға ол мөлшер, яғни не болды, тиімсіз болды. Өйткені аздық етті олардың соғатын жаңағы сұрыптау технологиясына.
Bizden bas tarttı o sonunda. Bas tarttı, şimdi tağı da bir sunuslar olsa, kursatı dayımız. Şimdi olsun, jaksa adem aydın, şedelik investorlar da, bizden elde bu kaşan damı deken? Bizden elde damğanda on surupta o. Jağı? Jağın, yani bizde gazır kakta, Almaty'da, Şümkent'te, Astana'da, mıhtı zavut tursu uşaq durmasın. Kalgan baska kalılardağı surupta o tersiyle, yani onday neyimiz, ülke maçlar neyimiz, kol men sürüp dayt jağaday. Linya koyan, onu linya koyu boyunca biz de kazır kol kalıp oturmuz, özümüz sürüp dağı boyunca. Josparda tur biz de özümüzde. Bu, hazır jüzüge aspay jatkan joba bolganı men, keler şaqta, yandağı jıldarı, kokusta kayta öngdep şıkarıp, odan kaytadan kalıpka gedirerin dünyelerde oylap tabu. Ha, degen josparda bar boy. Bar, bar. Eğer öngdep şıkar almasak da, jana sürüp tap, sürüp dağı da, ықпал етуге жаңадай дайындық жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Оны неден байқайсыз? Мысалы, көптеген қазір қойылып жатыр, бөтелке бөлек болсын, пластика бөлек болсын, салафан бөлек болсын деген сияқты үшке бөлінген арнайы эко жәшіктер ма? Жәшіктер, орналасып жатыр, бұрын болмаған. Не, ол бар бізде орталық аудандарда бар, кейбір жерлерде. Былай шындап келгенде мынау қоқыс мәдениетін қалыптастыру керек тұрғын. Осы туралы айтсақ болады. Яғни қоршаған ортаны қорғау күні. Қала аумағындағы мынау бізде 268 қоқыс алаңшасы бар. Міне біз соларды күнделікті тазалау жұмыстарына қызметкерлерімізді жібереміз. Яғни жәшікке тастамайтындар бар, айналасын лақтырып кететіндер бар. Жаңада құрылыс материал үйінің ремонттаған құрылыс заттарын төгіп кетеді. Оның үстіне адам әкеп мусор екен ғой деп, ішіне өз қоқыстарын тастап кетеді. Ол сондықтан білмеймін де, ол жағынан бір кішкене тәртіп жағынан бір шаралар болса, бұл жөнге келеді деп ойлаймын. Енді өзіңіздің туризм саласынан хабарыңыз бар ма? Туризм саласына, енді Тараз қазір туристік қала. Қала аумағында өздеріңіз білесіздер, бізде саябақтардың барлығы жағдайы жақсы, қанағаттанарлық. Өздеріңіз білесіздер, Арбатымыз бар, Жеңіс саябағымыз бар. Барлығы жақсы жағдайда. Осы саябақтардың барын күтіп ұстау біздің мекеменің міндетіне кіреді. Енді расымен қаланың тазалығы сіздер үшін маңызды. Енді менде бір сұрақ болып тұр тағы да. Жаңағы әртүрлі жайшықтарды айттық қой. Мөлтек аудандардағы көп қабат тұрғын үйлердің жанында бір емес, үшеу, төртеуден үлкен темір жайшықтар болады. Тұр, иә. Олардың барлығы бірдей тек қана қоқысқа арналған ба? Тұрмыстық қатты қалдықтарға арналған. Бытовой мусор. Оның барлығы үйден шыққан. Үйден шыққан жаңа пакетпен апарып тастайтын мусор. Тозға тастауға. Жиһаздарды жан-жағына тастауға болмайды. Әрине болмайды оны. Өздері жаңағыдай жинап, өздері шығару керек. Енді әртүрлі жағдай болады ғой, мысалы, өзіңіз кездесірген жаңа бестен бастап деп қалдыңыз, қызықты бір сәттер болды. Жұмыс барысында болатын, енді жұмыс процесінде әртүрлі бір қызықты оқиғалар болды. Енді қызықты оқиғалар көп қой. Жұмыс барысында 5:00-ді біз аралаймыз. Тиісті жаңағы шағым түскен аудандар болады, яғни сол кезде тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Алайда ол жұмысшыға біз ештеңке бүйтіп қатты не істей алмаймын, сөйлей алмаймын, өйткені оңай емес жұмысы. Әлбетте, ескерту жасаймыз бірақ, былай өйтпеңіздер, былай бүйтпеңіздер, мына шағым түсіп жатыр деп. Енді тұрғындарда білесіздер ғой, екі апта алынбады, бір апта алынбады деген шағымдар түседі, алайда ондай мүлдем ондай жоқ бізде. Күнделікті, үздіксіз, жаңағы демалыс күндері де алып кетеді жаңағыдай. Өйткені егер ол жүргізуші сол алаңды тастап кетсе бір күнге, ертесінде өзі қиналады. Өйткені көлем үлкейіп кетеді, ол жерде ұзақтап қалады ол. Оларды сіздер тікелей бақылайсыздар? Әрине бақылаймыз. Барлық жаңағы техникаларда бізде орнатылған, GPS-тер орнатылған, онымен де қадағалаймыз. Маршруттың барлығы жазылады сол жерде. Қайда барды, қайда жүрді, барлығын мониторинг жасап отырамыз. Енді тұрғындардың кей кезде шағымдануына бір жөн жоқ сияқты. Себебі біз байқаймыз. Тіпті 10-нан кейін де 11-12 кешке түнгі біз айтып отқан. Сол кезде де қоқыс шығарып жатады. Әрине шығарады. Бұл өзінің жаңағы. Бұл жұмыстан тыс уақыт қой негізі. Қалыпты адамның жұмыстан кейінгі уақыт оны бағалау керек. Анау часпик болады ғой жаңағы жұмыстан қайтқан. Тура сондай ғой қоқыста да. Қар болады, жолда сағат 7-ден бастап уже толады қоқыс алаңшалары. Бірақ таңғы 5-те біз алып кетеміз оны бәрібір. Қазір мысалы барлық алаң таза тұр. Барлық алаң дәл қазір. Дәл қазір. Қазір қанша болды сағат? Сағат 9-ға шамалап қалды. Ол біз бітіп жатыр уже аяғы жұмыс. Күнделікті әртүрлі сұрайын дегенім сосын әртүрлі жоба болмаса акцияға қатысты жұмыстар өте ме әлде қалай? Бізге қызықтыру жағы қалай болады? Өйткені неге десеңіз
Бул жерде кызмет эткен жандардын көбү 50'den аскан, 50'ден аскан жандар. Байкасыздар, э? Көп адам бул салага келмейт, өздөрүңүз билесиздер. Энди тазалык мына көчөдө жүрөт, сыпырат. Энди кызыктыруу жагынан энди 42%'га былтыр жалакы өсүмдөрүн көтөрүлдү мекемеде кызматкерлерге. Yani bir mezgil ıstık tamak verilet. Yani de transport karastırılgan, razboska da var bizde. Yeah. Olsun da jumsuzlar koldan gelince biz jasavadırmız bilin. Barlığı jumsuzlardın? Intalandıru maksatında endi mereke kezlerinde bop turat başlıktın köz arasına karay, yani siyahı bir uçastıklarge jumsuz degende baylanıstı. Endi tağı bir sizlerge kolqabıs edetin jandar var go, jastar. Jastar jaŋa jasağı var. Ya bar ondaylar, ondaylar da kelip turat. Olar men birge jasalatın jumsuzlar bolay go. Olar men birge biz ol jastarga jaŋa sayabaktardı beremiz. Sayabaktardı tazalaganga bölüp beremiz. Kegen onday jasaktar. Sayabaktardın aumagı jaŋa kanaldar var. Endi kat awır jumsuzlar emes, yani bolay. Jumsuzlar berip turat. Ya awır jumsuzlar. Ya. Bizim huzurumuzda da emes ki. Ya huzurumuzda. Alayda da tazalaw. Anayı eko bağıtında tabiatı korgoo jağının açılıp jatkan jogoru oku orundarından bolsun, başka da uyumdardan bolsun, ortalar köp. Köp ya. Bizge jaŋa jasaktar degen var. Sol sol neden jastar kelip jaŋagıdai kömöktesip jumustar atkarıp turat bizden o jastar. Tipti jarıs da bolot. Жарыш жагынан ар түрлү аумактар тазалоо жагынан биз байкайтбыз студент кезимизде деп. Ар түрлү уюмдар, волонтёрлор өздөрү арнайы жарысып, мына жака, мына ауданды биз аламыз. Убакыт менен санасып, убакыт менен санаспай да тез бүтүрүп, калай десек болот, тез жыйнап тастоо жагынан ондой сайыс жарыштар болуп турса, азыр өтө жакшы болор эле. Энди ya kızık sorakta bir oğul bizde sorak köp köşe tazalagan kезде ne kездестиресиздер кондо жадыгерлер табуу энди мен өзүм кубанганым мен өзүм өзүмө келетин болсам бир эт жолдо жүрүп кетип бара жатып сырга табып алдым деген сыяктуу кондо энди алтын дейбиз го сол сыяктуу энди сиздин жумуш барысыңызда сондай бир кызыкты кымбат дейкчи кымбат дүйнөлөр табатын жандар барбы Солар айта ма сиздерге? Кымбат дегенде жаңагыдай уялы телефондор, бир сондойлор табылган кездер болгон, алайда кабарлайт дер кезинде. Осындай-осындай жерде акпарат түшүп атса, биз айтабыз жаңагыдай диспетчерлик кызматка кабарласып, бул жерден биле аласыздар деп. Алюметтик желе дегенде биздин өзүбүздүн диспетчерлик орталыгыбыз бар. Жаңагы жасылтарыз мекемесинин ичинде. Жана алюметтик желеде да бар бизде. Міндеттүү түрдө ар бир посттор салынып отурат. Посттор салынып отурат күндөлүктө аткарылган жумуштар боюнча. Жана да жаңагы кокуска лактыр жибергендер болот. Ондой да кызыктар болгон. Уруксат бериңиз, аны киргиземиз. Өздөрү арлап табып алган жагдайлар да болгон. Энди тагы сурактан сурак калмасын. 30 казан 42 кала күнү өттү орталык алаңда этномаданий кешенде. Ол жерде да кызматкерлериңиз болду. Эмне болду? Ол жерде арнайы бригада бар, саябактарга кызмат. Энди бул тек гана бир гана мереке эмес, ар түрлүү үлкен иш-чараларда сырткы аспан астында өтөтүн мерекелердин баарлыгынан кийин міндеттүү түрдө жасыл эл мекемесинин жумушчуларынын накты миссиясы башталады. Иә, кезекчи бригадалар бар бизде. Яғни жаңагы мереке күндөрү тазалоо жумуштарын жүзөгө асырылат. Саябактарда байкасаңыздар, трицикл, мотоциклдерин алып койгонбуз. Яғни жумуштар жеңил эле тийимдүү эле жылдам болуу максатында. Трицикл деген мотоцикл бар, сонун үшөө бар бизде. Үч саябакты жаңагыдай жылдам тазалап чыгууга мүмкүнчүлүк бар. Ондай жаңагы үч дөңгөлөк дейбиз го? Иә, үч дөңгөлөк. Мотоциклдер негизи бизде калада көп жүрөт, суу жаңы, э? Бул да быйыл берилген алде былтыр берилген. Биздики ол нелер жаңагы кокус чыгарууга арналган, саябактардагы жаңагы кокус киши жашыктары бар, соларды тазалоого арналган. Өзүнүн арнайы артында. Артында э, жашыгы бар. Ондай не багыттагы эмес. Жумуш багытында. Энди алдагы убакыттагы азы көп жумуш барысындагы жоспор, максаттар калай? Жоспарлар бизде күндөлүктө калаанын тазалыгы, ягъни быйылга күз мезгилине 20,000га жуктуп тал дарактарын эгүү жоспарлануда. Кала аумагында, ягъни жана да жаңагы раушан гүлдөрдү кайта кыс мезгилде дайындоо, көмүү жумуштары барлыгын жүргүзөбүз. Тазалык жумуштары да күндөлүктө аткарылат. Мен де бир нече
İş-şaralar, akciyaların bir neşeyinde boldum. Gülde kezen-kezenmen koy, mezgil-mezgilmen. Gülde oturguzu, onu kopsu, baptau, ösü, karau, kırgu, sosun kayta olan jılıp tastap, kayta jerde audaru, tikeli sizlerin jumıstarı. Ärine, o bizdin arma. Bul endi, bulay karasanız, endi jeñil jumısımız. Bas, özümüzdün uçastığımız bar jaña, gül baktaydın, jaña ağaç köşöttörün karaydın. Sol jerde barlık jumıs sol jerden çıkat. Jaña güldürtü özleri ket, bizde jıl jaylar bar. Түгөл күтүп баптау жумуштары бизде. Ону карау жумуштарында күндөлүктү жүзөгө асырып жатабыз. Энди ар бир кала тургунуна бүгүнкү мерекеге урай аталган бул негизи мереке десек да болот, арнайы заң десек да болот. Себеби тазалык сактоодо тойлоп да атпесе калай арнайы тапшырма ретинде де өткөрүп деп болот. Кала тургундарына, кала жаштарына, кала үлкөндөрүнө эмне айтууга болот? Энди бул жерде биринчиден бүгүнкү нау мереке кутту болсун дейм барлыкты кала тургундарына жана да кала тургундары мен нау конокторуна биз колайлуу жагдай жасоо үчүн барча тазалык жумушун аткарып атырбыз. Мына тургундардан сурайтынбыз, нау карапайым эмгек адамдарынын эмгегин баалап, нау тазалыкка да кичине өз үлөстөрүн кошсо, нау жана кокус маселеси боюнча айтып кеттим го. Бул жерде да бизде үлкөн проблема жана кокус алаңчаларын толтуруп тастайт дедим жана курулуш материалдары бар. Сол жагынан кичине колдоо көрсөтсө, ягъни кызматкерлердин эмгеги көрүнбөй калатыр кийде. Жанагы әлеуметтик желиге кокусту алып кеткенден кийин бир шама убакыттан кийин толуп калат, аны салып жиберет. Ягъни сондой бизде кичине нелер кедергилер болуп калат. Одан кийин кызматкерлер арасында түшүнбөстүк болуп калат бизде. Сондуктан карапайым эмгек адамдарынын эмгегин баалап, мынау кала бәрмизге ортак, ягъни тургундардан сурайм, осы тазалыкты сактообуз керек. Но ден саулуктун бирден бир кепили тазалык, ягъни тазалык жасаган жерде эмес, сактаган жерде дейт. Сондуктан тургундардан сурайм, осы тазалык, таза каламызды таза калпында сактоого чакырам барлык кала тургундарын. Жакшы айттыңыз, бирок мен толуктурсам, карапайым эмгек адамдар эмес, адал эмгек ээлери десек. Арине болду. Тазалыктын сакчылары, тазалык сакчылары. Сиздерге арнап әлеуметтик желилерде ар түрлүү турактуу кездер менен адемы мактоо сөздөр көп. Әлеуметтік желінің ашып қарасақ, сіздердің жасап жатқан қызметтеріңіз, мысалы, қазір де қайта-қайта айта бергіміз келеді. Қазір жаңбыр жауып тұр. Бірақ көбісі көліктерінен шығып қойып отыр деген сияқты ғой. Алайда сізде біздің жұмыс, біздің тұрғындарымыз, өзіміздің жандар, өзіміздің қала тұрғындары қала тазалығы үшін күресіп жатыр. Әрине, ол еңбегін әлбетте бағалауымыз керек. Көп көп рахмет, колуңузду алып коюңуз. Алдагы убакта жумуштарыңызга сааттык. Эмне дейбиз, жаңы техникалар келе берсин. Жаңы техника келсе жарыйна жакшы. Сиздерге да жакшы, бизге де жакшы, тургундарга да жакшы деген сыяктуу. Жумуш колу күчөйсүн, көбөйсүн. Албетте, эң басты күч жумуш колунда го негизи. Сол себептен тазалык биздин де, сиздин де жалпы баарыбыздын мойнубузга берилген, эмне дейбиз, тапшырма десек да болот. Сонун кала тазалыгын бирге сактайык деген уюмдашкан түрдө пикир айтып тилек билдиргим келет. Курметтүү көрөрмен, сухбат тамам, келеси кезек Айсем анде ан тыңдап алыңыздар. Курметтүү көрөрмен, деребиңди коздуратын керемет күйдөн кийин арнага кайта оралдык. Эфирде Раван багдарламасы өзүнүн 1,5 сааттык эфирин жалгастырууда, тыпты бел ортосуна келип калды десек болот. Студиябыздын тагы да кадырменди коноктору, кешеги күндүн баатырлары, мамлекет башчысы айткандай улуу жандардын бириде бирегейлери, мугалимдер, устаздар кауымы. Курметтүү көрөрмен, Сагадат Нурмагомбетов атындагы номер 10-чу мектептин мугалимдери Оңалбекова Жазира ханым, мугалим, музыка пәнинин мугалими, сонун катар Койгедиева Фатима ханым, көркөм эңбек кол өнөр жагынан маман десек болот. Кайрылы күн, калдарыңыз калай? Өткөн мерекелериңиз кутту болсун. Рахмет, саламатсыздар. Калай жеттиңиздер? Жаксы. Бир аз дүйнө алып дайындап келипсиздер. Тикелей өзүңүздүн колуңуздан чыккан курак, ар түрлүү макеттер, биринчи сомдон баштайк. Мына бизде курак деп аталат. Буну биз көркөм эмгек пәни мугалимдери менен окуучулар менен биригип отуруп жасадык баарын.
Енді бұны сабақ уақытында жасай алмаймыз. Демалыс уақытында кәдімгі 1-90-ның 2-90-ның аралығындағы демалыстар болады ғой. Сол уақыттарда біз оқушыларымыз, бәрі оқушы келе бермейді, қол өнерінен келетін оқушыларды шақырып, солармен қызыққан оқушылармен бірігіп отырып, үйрете отырып шыққан дүние. Бұл жаңағы тастағы суреттер, таңбалы тастағы суреттермен құрақ, әр түрлі құрақтарды біріктіріп отырып, панно деп аталады. Ежелгі жазулар мен, иә? Ежелгі тастардағы суреттер. Ежелгі тастағы суреттер. Керемет. Мынандай тілмен ұстайсыз. Мен аха. Мына іліп қойса да, сәбірлеп іліп қойса да болады. Үйдің кез келген бұрышын сәнге көрсетеді. Бұл сонау ғасырларды еске салатын әртүрлі жазулар, таңбалар, тастарға салған, иә? Бұны жасаудағы мақсат? Бұны жасаудағы мақсат біздің ұл-қыздарымыз тарихымызды ұмытпасын деген мәселе. Сонымен қатар қолөнердің жаңа бір түрі, сурет өнерінде жаңағы ең бірінші тастағы суреттен басталады ғой өнер. Содан үйреніп, аха. Соны ең бірінші алдымен біз эскизін түсіріп аламыз қағазға. Сол қағазға түсірген эскизді мына маталардың бөлшектерінен жаңа маталар сатып аламыз. Кейде бөлшек маталарды құрай отырып жасаймыз. Бұлар заманауи жабдықтармен дүниесі деп аталады. Сонымен қатар алдымызда алдымыздағы бұл макет, Тараздағы Шахристан макеті. Бұл жерде сағат стелласы тұр. Мынау жаңағы не бар ғой, анау жазғы сахналық сахнаның жанындағы екі здание кешен. Керемет. Бұл да жаңағы көркем сурет музейіне ұқсап кете ме? Сол жердегі музей. Мамандығыңызға сай ғимаратты әп едіңіз. Негізі біздің планымызда, ойымызда Шахристанның бүкіл зданиясын жасап, сол нені көрсетсек деген арнайы етін. Енді жайлап шетінен ол оңай нәрсе емес. 9-шы сыныпта макет деген тақырып бар бізде. Балалардың арнайы макет деген тақырып бар. Макет жасау, кешендерді үйрету, сондай жасау деген тақырыбымыз бар. Арасында олардың өздеріне жасаған қиын болады. Арасында біз анда-санда көмектесіп тұрамыз. Мұғалім көмектеспесе болмайды ғой. Бұны жасағанда да бәр бала жасай бермейді, бәр баланың қолынан келмейді. Дарындының да ішінде таланты болады. Сол балалармен бірігіп отырып жасап отқан дүние. Бұл былтырғы жылы енді конкурстан бірінші орын алдық десек те болады. Осы дүниелердің арқасында. Осы дүниенің арқасында мына как раз осы макеттен конкурс болған, сол жерден байқау бірінші орын алдық. Енді бұл жерде көбісі сұрақ қояды, неге сіз көбісі ана жерде ПВХ-дан жасап атады, әдемі нәрседен жасап атады. Мен өз ойым енді балаларға қалдық заттардан әдемі нәрсенің шыққанын көрсетсем ба деген мәселеде осы картоннан кәдімгі боямай-ақ еш нәрсеге келтірмей осы өзінің түсін айтмаған соны жасаттым. Жасадық. Барынша шынайы жасанды ештеңе жоқ. Тек қана қағаз бен желімнің арқасында шыққан дүние. Дүние, иә. Сонымен қатар идея. Идея. Жақсы айтып қалдыңыз, қалдық деп. Бүгін қоршаған ортаны қорғау күні, дүниежүзілік. Сол бойынша азды көп әңгіме айтсақ. Енді қалай десек болады, осы қалдық заттардан жасаған байқаулар да болып тұрады бізде. Бір жылдары қалдық заттан жасаған газет, кәдімгі газеттің қиындыларынан орай отырып, трубочка орай отырып жасап, сол жерде біз павлин жасаған етіміз қыздармен. Оныңыз да бірінші орын алған. Қол өнер жалпы көркем еңбек сабағының қызығы да сол. Қызығы да сол ғой. Бұрын үйірме көп болатын мектепте, қазір мына арт спорттың арқасында мектептегі үйірмелер алынды қол өнердің. Қазір арт спортқа да көбінесе балалар қол өнерден суреттен барып жатыр. Барынша үйретуге тырысамыз. Жазира ханым, қалайсыздар? Жақсы. Үй іші, бала шағаңыз аман? Аман есен. Мерекеңіз құтты болсын тағы да. Қалай тойладыңыздар мерекені? Қайырлы таң, тарихы терең Тараз халқының халықтары, қонақтары, мынау кешегі келіп жеткен біздің өзіміздің ұстаздардың той мерекесі құтты болсын. Мынау өзіміздің әріптестерімізді, Қазақстанның барлық мұғалімдерін, ұстаздарын осы ұстаздар күнімен шын жүрегіммен құттықтаймын. Мынау ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп, мынау Фатима әпкеміз айтып кеткендей,
барлыгыбыз осы бир баланын окуучулардын Казакстандын барлык балапандарын тәрбиелөөдө эмгек атсалышып жүргөн жандарбыз. Энди менин өз мамандыгыма келетин болсам, музыка пәнинин мугалимин, азыр көп отустар ән саласына окуучулар көп бет бурган жагдайлар. Я, эң биринчи осы әрпті жаңағы қолына қалам алып әріп таныса, мектептен осы дауысқа, жаңағы дыбысқа қалай түсу керек, әнді қалай айту керек, ритмді қалай ұстау керек, баланың ән айту қалпына ең бірінші қадамын осы мектеп ұстаздары жасайды деп. Әлбетте, ең алғашқы. Сенемін, я. Одан кейін ары қарап үйдегі ата-ананың қолдауымен арнайы жаңағы үйірмелерге, жаңағы нелерге барып, балалар ары қарап өзінің бойындағы қабілеттерін дамытады. Сонымен қатар қызығушылығы да артады. Әр баланың өзінің бойында, әрбір балада бір өнерге деген құштарлық бойында бір қасиет болады. Мысалы, бір бала суретші болып, бір бала ән айтудан, бір жағынан спорттан, бірақ соның көзін таба біліп, соның ашып, жаңағы тұншықтырмай жар бетке шығару, ол ұстаз бен ата-ананың бірден бір ықпалы деп сенемін. Керемет. Енді осы орайда айтқым келіп отыр, әдебиет емес, есеп, математика емес, бірі қолөнер, көркем еңбек сабағы, бірі музыка. Екі бірдей сабақта ешқашан күнде бірінші екінші сабақтың ретіне қойылмаған. Үнемі 3-4 сабақ музыка болады, 6 сабақ көркем еңбек болады. Қалай сен сіздерге, қалай бұл? Мен өзіме қызық сұрақты, мысалы, поэзия жағынан әртүрлі тақырыптар болады бізде. Сол кезде азанғы 1 сабағыма асығып, сұранып кедім дейтін мұғалімдер болады. Сіздерге ондай таңсық емес сияқты? Біздер енді жаңағы түрі айтқаныңыздай, мен де соны басында алғаш ұстаз болғанда ойланатынбыз. Неге бұл осылай соңғы сабақ қояды деп? Негізінде психологияда дәлелденгенде деп айтады, бала шаршаған кезде бойындағы бүкіл шаршаған эмоциясының барлығын дауысты қаттырақ шығару арқылы бойынан шығарады екен. Міне сонда бірінші, екінші, үшінші сабақ, жаңа математика бар, шаршаған сабақтардың барлығын ең соңғы сабақта жаңағы бойынан шығарады екен деп өзім солай естігемін да. Басы ашсы болсын, аяғы тәтті болсын дейсіз ғой. Одан кейін жаңағы балалардың ойы да бірінші, екінші, үшінші сабақта сабаққа беріледі. Ең соңғы сабақта жаңағы ойын баласы болып, өлең айту арқылы мынандай неше түрлі нәрселер істеу, одан кейін қайтадан сабаққа бет бұру, балалардың психологиясын бері қарай қайтару, ол бір қиын дүние сәл. Сондықтан оның бәрін осындай ойластыра келе қоятын нәрсе ол соңғы сабақтарда. Содан кейін тағы да бір айтып өтетінім, жаңағы бірінші, екінші сабақта бала, мысалы азанда келгенде бірінші, екінші сабақта баланың дауысы ашылмайды. Өзіміздің де дауысымыз кәдімгідей қарлығы, бір сондай болады. Олар жаңағы сөйлей, сабақ айта, баланың дауысы ашылады, ал бізге келгенде баланың дауысы уже ашық, кәдімгі ән айту қалпына келтіруге болады. Дайын деп тұрады. Иә. Мектепте қызмет етіп жатқаныңызға, білім ордасында, білім саласында қанша жыл болды, қанша жыл өтіліміз бар? Менің өзімнің 24 жыл өтілім бар. Керемет. 26 жылға. Керемет, 26-20. Жалпы 30 жыл десек болады, 30 жылға шамалаған жылдағы көрген, түйгеніміз дейміз ғой, сонда иә. Керемет. Енді өзіңіздің арнайы дайындаған шәкірттеріңіз мектеп қабырғасында. Иә, біздер тек қана мұғалім болып жаңа шектеліп қана қоймаймыз. Сол мектептің жаңағы өзі сонша балалардың ішінен арасында шығып, жаңа өзі кішкене өз дауысы бір ерекшеленіп тұратын балаларды біз лезде жаңағы қабылдап алып, оларды жаңағы жұмыс істеп, олармен жаңағы мүмкіндігінше тананыс деген болады, диапазонын ашуға тырысамыз, қолдан келген барлығын. Біз тек қана жаңағы 45 минут сабақты шектеліп, бүгін сабағым бітті, мен кеттім деген әңгіме болмайды. Біз азаннан кешке дейін сол мектепте жүреміз, мектептің бүкіл іс шарасы бар, өздеріңіз білесіздер, мереке сайын болатын іс шаралардың барлығына біз қатысты жаңағы көмегімізді көрсетеміз. Ал балаларымызға жаңа келетін болсақ, бірінші қаладан бастаймыз, қалалық жаңағы байқауларға, одан жеңе келе облыстық, республикалық,
bir mahal var ғой қазақта, баласы атқа мінсе, анасы тақымын қысып отырады деп. Сол сияқты олардың барлығын, ол бір баланы музыкадан басқа енді нелерді, өнерлерді енді шіріп біле бермеймін, бірақ музыкадан дайындау үшін оның бірінші, ең бірінші баланы өзін дайындаймыз, дауысын келтіреміз, дауысына лайықты музыкалар жазамыз, оның костюмі бар, оның сахна мәдениеті бар, киімі бар. Ол сахнаны кейбір балдар болады, былай шыққанда сыныпта, жаңа болмаса мектепте әдемі өлең айтып отырады да, сахнаға шыққанда қорқады деген сияқты. Мен соның барлығын біз қамти отырып, баланы неді атты бәйгеге сала берсең шабандоз болады дей ма? Сол сияқты бізде жаңағы баланы мынада ұтылса келесіне апарамыз, келесіне болмаса одан кейінгісіне апарамыз. Міне баланың бойы машықтанып сахнаға үйренген кезде өзі бала жемісін көрсетеді. Ата-анасымен жұмыс екінші орында. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Ол ата-анадан қолдау болмаса, ол бізге қиыншылық туғызады. Иә. Мына бір жарысқа барып жеңіп қалған кезде сіздерден гөрі қаны бірінші орында келсе. Оны да жаңа психологиялық түрде алдын ала дайындаймыз. Жарыс болған кезде жеңіле де білу керек, жеңе білу керек деп соның бәрін дайындап барып баланы апарамыз. Айтсын, баланың психологиясына өте әсер етеді. Ол кейбір балдар мүлдем сахнаны көрмей кететіндер болады, жаңағы шықпай айтпаймын дейтіндер де болады. Мен соны алдын ала дайындап барып, баланы конкурсқа дайындап, сөйтіп барып алып барамыз. Нан қоқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, теріп алып қасірлеп, торғайларға тастаңдар дейді. Бұл да өлең бүгінгі күн қоршаған ортаны қорғау күні. Қандай тілек, ниет, лебіз айтылған? Енді бұл бір үлкен мәселе ғой, қоршаған орта біздің. Біз бала тілімен айтқанда, біз сабақ өтіп отырғанда, біз тек қана өзіміздің бүгін берген тақырыпты ғана тақтаға жазып қойып, болмаса бүгін осы тақырыпты ғана қамтимыз демейміз. Біз балаға ән үйретіп отырып, баланың сөзін жаттатып отырып, біз баланы тәрбиелейміз. Енді бұл жерде бізді не қоршап тұр деп балаға бірінші сондай сұрақ қоямыз. Әр бала, 30 бала 30 түрлі ойын айтады. Бізді тас қоршайды, бізді тау қоршайды, адам қоршайды, табиғат қоршайды деп арасынан өзі бір суырылып шығатындар болады сөйтіп. Сол кезде біз сол кезде табиғатқа терең тоқталып кетеміз. Енді лас жерде отырған жақсы ма, жоқ әлде таза жерде отырған жақсы ма деп өзіне сұрақ қоя отырып, балаға тәрбие береміз. Мысалы, балаға жаңағы табиғатты қалай аялауымыз керек, не істемеуіміз керек деп жаңа сұрақ қоя отырып, балалар өздері бәрін, қазіргі балалар бұрынғы біздің кезіміздегідей емес, өте ақылды десек те болады, өте данышпан дара десек, себебі қазір технологияның дамыған кезі ғой. Міне, сондықтан ең бірінші тазалық ол сыныпқа кіріп келгенде жерде қағаз жатса содан басталады. Ал енді сен далада кетіп бара жатсаң, ана жерде бір мусор жатса, сен оның үстіне қоса мусор тастайсың ба? Сен не істеуің керек? Мәселен, көктем айларында тауға шығады, табиғатқа шығады. Сол кезде табиғатты кішкене реттестіріп, жинау керек деп біз соны айтып отырып, баланы тәрбиелейміз. Осы арқасында жас болашақтың тұтқасы, болашақ жастардың қолында деп жатамыз. Сол жастар жақсы тәрбиені мұғалімдерден алып келеді. Фатима ханым, бүгінгі мерекеге орай көп елдерде әртүрлі, сол Белоруссияда бүгін қарулы күштер күні екен, мерекелер көп қой енді әркімнің өзіне атап алған. Сонымен қатар жаңа айтқандай қоршаған ортаны қорғау күні, бүгін есепшілер күні екен. Енді ұжымда таныссыздар ғой есепшілеріңізбен, неден араласасыздар, сондай жандарды құттықтап қойсақ. Енді бүгін енді есепшілер әр күннің өзінің мейрамдары бар ғой, әр мамандықтың. Әсіресе қазақта деп, қазақта 365 түрлі мейрам бар. Енді әр мамандыққа арнайы осындай мейрамды қойған екен. Бүгінгі есепшілерді бүгінгі мейрамдарымен құттықтап қоямыз. Енді оларға бар жақсылықты тілейміз өмірдегі. Дейміз, есепшілер енді бұл тек қана есепшілер болғанда бұл жерде бізде мұғалімдер де есеппен жүреді. Біз мысалға байқап отырсаңыз, мына заттарымыздың дүниемізді жасасақ та қанша ақша шығады, қанша дүние кетеді, соның бәрін есептейміз ғой. Мұны бәрі есепке жатады. Мына жерде қанша қорап, қандай қорап кетеді, оның бәрін балалармен есептейміз. Мұны осының бәрі балаларды есепке үйретуден, мектептен де басталады. Әр пәннен басталады есепке үйрету. Тереңінен ойлау десеңізші? Иә. Керемет. Иә, тұшымды жауап десек болады. Қоршаған ортаны қорғау күні. Қоршаған ортаны қорғау күні енді бұл жерде қоршаған ортаны қорғау деп бізде
көрмеде қойып жатамыз балаларға үйретіп. Әртүрлі шарада бізде өзіміз қатысатын сенбілік те бар ғой бұл жерде, иә? Бар. Енді көрмеде қойып жатамыз балалар. Бүгін осындай тақырыпта көрме қоямыз дегенде балалардың дарындылардың ішінен, таланттың ішінен де сурет әдемі салатыны бар. Кейде Жазира ханым айтып кеткендей, әдемі салып жүрген баламыз конкурсқа десең саламай қалады іркіліп. Жөнді шықпай сүреті қашқақтайды. Сондықтан кейде жасырмай, ондай да жасырып қаба айтып, балаларға сүрет саламыз осындай тақырыпта дейімізді, сонымен әдемі шығады. Ондай да өнерде бар. Енді қоршаған ортаны қорғау дегенде, енді балаларды әрине мектепке келгеннен әр пән мектептен басталады ғой, қорғау. Тиіспе анаған, мына жерді бүлдірме, мына сендердің ең бірінші кіргенде кабинеттерің таза тұрсын, мына орындықты қалай қарайсың үйде, дүниені, мектептегі дүниені солай қара деп, теңселіп отырма, бүйтіп отыр, мына партаны сызба, осының бәрі тазалық, жақ қоршау, қорғау дегенге жатады. Енді сурет салуға жағынан да сіз сабақ бересіз? Иә, сурет жаңағы, қазір енді бұрын суретпен еңбекке баулу болып бөлінетін. Кейін көркем еңбектеп біріктіріп жіберді. Былтырдан бері бірінші сынып, екінші сыныпқа бейнелеу өнері еңбекке баулу болып қайтадан екіге бөлініп жатыр. Екеуі екі дүние, бөлек дүние. Сонымен қатар қазір екінші сыныптарда орыс тілін үйретіп жатыр, иә? Ағылшынды да үйретіп жатыр ма? Бар, ондайлар. Керемет. Енді не үшін сурет деп айттым? Біз өзіміз, мен өзім сурет салған кезімде, ана 16 бет өткен сурет дәптеріміз болатын еді ғой. Тек қана табиғатын суретін салатын едім. Тауымыз бар, оның ішінде ағаш, бұлағымыз бар, киіз үйіміз бар міндетті түрде, сосын бір түйме дақ гүлдеріміз болады, оны бояймыз. Сол кезде бір есімізде болмайды қоқыстың суретін салу. Болмаса бір көліктің шыққан қара түтінін салу деген сияқты. Қазір байқап қарап отырсам, тек қана көңіліміз таза дейміз ба, ойымыз таза, тек қана табиғатты қорғау деген сөз болмаса да, көп айтылмаса да, жазған дүниемізде сол дүниеміз болады екен бізде. Болады, иә. Сіз соны қалай байқайсыз мысалы? Көбінесе байқамайсыз ба, табиғаттың суретін оқушылар көп салады деп? Жоқ, бізде арнайы тақырыбымыз бар ғой. Бөлінеді. Иә, күнделікті тапсырмамыз бар, жоспарымыз бар, жоспар құрылып қойған. Бейнелеу өнерінің өзі жаңағы бөлінеді түр-түрге. Ең алдымен соның бәрін түсіндіріп айтып өтеміз. Оны баладан түсіндіріп болғаннан кейін аламыз өзімізге. Бірінші кластың балалары, қазір балалар ақылды өте. Өте керемет, баяғыдағыдай емес бұрынғы. Қазір айтқаныңды әдемілеп сенен бірінші жауап береді. Енді сурет қоршаған дүниені, ортаны қорғау деген мәселеде ой балалардың ойы ұшқыр, өте керемет. Кейбір балаларымыз бар, жаңағына парақтың екіге бөледі, бір дүние бір бетіне әдемілеп тұрып табиғаттың көрмесін, несін суретін салса, екінші бетіне лас табиғатты салады. Осыны қорғайық деп, иә. Мына идея ол балаларда, идея өте керемет. Мен көбінесе балалардың жаңағы сурет салған кезде тапсырма беремін, бетіп тақырып беремін. Бала өздері бірінші алып келеді, ең бірінші салыңдар идеяларыңды, ойларыңды карандашпен, жай қаламмен. Мен сосын сендерге көмектесемін деп. Сол кезде алып келген кезде сәл жетпей тұрса қиялы баланың, мына жерін бүйтіп жіберсең болады десең, алып кетеді ғой соны. Соған ырза боласың. Сондай керемет дүниелерден жаңа конкурс болғанда жіберсек орын алып жатқан балаларымыз бар. Жаңа жаңа өзіңіз айтқандай, қоршаған ортаны қорғау, иә, керемет байқаулардан орын алып жатыр балаларымыз. Керемет. Демек әрбір не дейміз, жалпы қоғамның әрбір азаматы қоршаған ортаны таза ұстау үшін өз үлестерін қосып жатыр. Қосып жатыр. Балалар мектептен соны алып шығады. Соны алып шыққанға кім үлес қосады? Әрине мұғалімдер. Мұғалімдер. Енді Жазира ханым кеше ұстаздар күнінде өлең айтты ма? Жазира ханым жоқ, бір жағдаймен болып қалды. Онда бүгін айтайын деп тұр жанды дауыста. Өзіңіз оқушыларға көп үйрететін өлеңдердің бірі, әлбетте шәмші өлеңдер, шәмші әндер әлі де ескірмейді, ол мәңгілік өлеңдер, өзі ескірмейтін, өлмейтін өлеңдер. Сонымен қатар қандай өлеңдерді үйретіп жүрміз? Бұл жерде сіздер бүгінгі өте бір керемет тақырыпты алып отырсыздар ғой. Табиғатты жаңағы не қылайық, таза ұстайық деп. Бұндай жаңағы Фатима апай айтқандай, бізде де табиғатты аялайық, неше түрлі тақырыптар бар, өзі арнайы бағдарлама бар. Сол бағдарламамен бізге келеді. Біз соны ашып балаға айта, мысалы бұл кісілер жаңағы сурет салатын болса, біз сол табиғат туралы, туған жер туралы, отан туралы біздің ең басты үйрететін әндеріміз сол. Туған жерімізді
аялайык барлыгыбыз. Энди бир кереметтей бир атакты бир әнші, бир кереметтей неміз болмаса да, әудемейтін қаза жоқ. Энди оқушыларыма үйретіп жүрген бір туған жер деген әнді айтып берейін. Қабыл аламыз. Энди сүйемелдейсіз акапелламен өзім алып берейін. Туған жер ыстық әрі қашан, мен бүгін арнап ән салам. Жүректен шыққан жалынды, арнадым саған әнімді, барымды. Ах, әуелім ай, туып өскен жерім ай, топырағын тартадай, алыстағы мені ай, мені ай. Керемет, е? Енді азамен әлбетте қоңыр болып кетеді, не дейміз, күмбірлеген емес, басқаша дауыстар әлбетте ақиқат қой. Себебі 6-7 сағат ешқандай қимыл қозғалыста болмаған ағзадан, не дейміз, әдеттегідей, иә, айналым бар оның ішінде. Бұл керемет, сізге алғыс білдіреміз, е? Керемет табиғат жайында осы өлең, осындай өлеңдерді күнделікті балалардың санасына тоқытып, сонымен қатар тәрбиені де бірге беріп, үйретіп жүрсіздер. Енді өздеріңіз отбасы жағдайында саяхаттайсыздар ма, саябақтарға барасыздар ма, болмаса тауға шығу деген сияқты, қандай бір бос уақытты тиімді пайдалану жағы болады? Енді біздер көбіне ұстаздар. Біріншіден бізде бос уақыт болмайды десеңші. Біріншіден бос уақыт болмайды. Мүмкін болса жаңағы Фатима әпке айтпақшы, біз даже каникул уақытында да азынан кішкене жұмыста жүреміз. Біздің сол бос уақытымыз тек қана жаз мезгілі ғана үш ай демалатынымыз бар. Екі ай сол кезде біз отбасымызбен бірге жаңағы табиғат аясына шығып, мына қаланың жаңағы шаң тозаңынан демалу үшін міндетті түрде таулы жерлерге барып демалғанды жақсы көреміз. Сонымен қатар сол жерлерге барған кезде қоқыс шашпаймыз, барынша қоршаған ортаны қорғаймыз. Енді өзіміздің тек қана өзгенің баласын емес, өз балаларымызды да қатар жүріп тәрбиелейтін жандарымыз ғой. Енді өз балаң анандай істеп отырса, өзге баладан не сұрайсың? Сондықтан бірінші өзіңнен бастап тәрбиелеп, одан кейін барып өзгенің баласына өз қолышымызды қосамыз. Керемет. Фатима ханым, өзіңіз осы кісі болған кезде, бос уақыт болды ау деген кезде, болды ау дегенде, сол енді отбасымызбен сол өзіміздің бауырларымызды, жаңағы ауылдағы аталарымыз бар, апаларымыз бар, ағайындарымыз бар, сол жақтарға жүріп отырып, осында кішкене әдемі жерлерді аралап демалатындарымыз бар. Енді бүйтіп аса әсіресе қай өңірлерге, өңір болғанда біздің облысымыз ғой көбінесе, енді еңбек демалысына шыққан кезде бір қала асып, бір мейлінше Көкшетауға баруға тырысқанмен, әшейін бос уақыттарда қайда барасыздар? Ауылдан жақсы, барлық нәрсе ауылдан үйренеді. Қазір қаланың балалары мысалы көбісі жаңағы құрттың қалай жасалатынын, болмаса баяғы біз кішкентай кезімізде тезекті жаңағы апаларымыз тезекті істеп беретін, оның қыстай ошаққа жағып шығатын, тезектің не екенін де білмейді қазір. Қазір бәрі дайын, қазір дайын газ бәрі мысалы. Еш болмаса жаңағы отын жағудың өзін үйреткеннің өзі бір не ғой, қазанның, самаурынның не екенін білмейді десеңші. Самаурын жағуды білмейді кейбір балалар. Міне соның барлығын, ауыл ол бір мектеп қой, былай айтқанда біз өзіміз бір мектеп болсақ, ауыл үлкен мектеп десе де болады, өмірлік мектеп деуге болады, өмірлік мектеп десе де болады. Мен өз балаларыма былай үйретемін, ертең бастық болсаң қолыңа жаңағы істеген нәрселерің жабысып қалмайды. Ертең бастық болсаң соның бәрін біліп отырасың. Құдайға шүкір, мен жаңағы отбасымды сұрап жатсыз, біздің де отбасымыз жаңағы бір баламыз жаңағы не органда істесе, бір баламыз жаңағы медицина қызметінде жұмыс істеп оқып жатқан жайы бар. Сонда да мен сол балаларыма айтамын, ертеңгі күні сендер бастық болып, керемет болып кетсеңдер де, ауылдан үйренген нәрселеріңді еш уақытта ұмытпаңдар. Себебі сендер ертең балаларыңа соны үйретесіңдер, балаларыңа қалай жасалу керек. Осындай бізді мысалы, біз өзіміз қазір қалада тұрамыз, ертең біздің немерелеріміз қалада өседі, бірақ түбі өз немеремізді ауылға апаруға барынша қолдан иә барынша демалыстарда. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді дейді. Иә, шөп баяғыда шөп тасушы еді мысалы балалар,
Kanday mana fizik fizikultura degen sodan çıkkan. Ne? Nağız. Jirandarımız var onun içinde. Mana qara kuştun bar awldagı negizinde. Ya. Bırak endi damu kerek, ösü kerek. Awldar birigip qala bola, alma awdan bola, awdan birigip qala bola degen sıyaqtı. Alayda eng bastısı түбү ауылдан чыкканыбыз умутпайт деген әңгіме ғой. Келеме. Сонда жаңа сіздің бір сөзіңіз аузыңызда есепшілер күні деп отырсыз ғой. Мен де өз енді ойымды айтып кетейін. Жаңа ұстаздар біздер Фатима апке айтпақша, біз міндетті түрде бірінші ата-ананың өз есебі болады. Аха, алып қалып түспеу керек. Біз бір дүние жасайтын болсақ, мына қазір мен мына дүниелерге қарап отырып, бір дүние жасайтын болсақ, біз мүмкіндігінше сол ата-ананың қалтасына алып қалып түспесе, бірақ сол дүние bir yerde jarıp çıksa bolmasa bir közge görünmeyen dünya çıksa eken dep ne alamız misalı bu Fatima apke hazır özde tolık ne alamaydı bu kişi eski sumkalardan misalı kerek emes dep tasta jiberetin sumkalardan jaña kayıstardan kesip portretler jasaydı bu kişi portret özüm kartina kartinalardan ülken kişirek kişigirim bir oqışlarga arnalgan jaña kartinalar jasaydı onun özü jaña kaldık dünyelerde жан жаққа шашпай, мусор қылмай, соны бір дүние жасау. Және ол жаңағы ата-ананың қалтасына алып қалып түспеу керек. Ол базарға барып, арнайы бір жерде сатып алып емес, осындай жаңа газет деген таблат, картон деген таблат, ескі сумка деген таблат, сондай сияқты нәрселерден бұл кісі былай айтқанда жоқтан бар жасайды ғой. Өзіңіздің практикаңызда күнделікті қолданасыз? Иә, қолданам. Иә, әдемі айтып қалдыңыз. Тағы қандай айтпай кеттім ау деген бір дүниелеріңіз бар. Мынау бар еді ғой мен. Мен затымды алып алып жерге түсіп кеттім. Болды. Сонымен қатар енді бұны айтқанымыздың бір себебі мынау бір көркем сурет галереясының ғимараты жаңа айттық. Осының ішінде бір туындыңыз бар ма? Немесе туынды болғанда жаңа конкурстар, байқаулар болғанда алып барып тұрамыз балалардың жұмысын. Орын алып тұрады облыстық Гауһар Қаспақованың несі өмір осы жерде өтеді конкурсы байқауы. Соғысының байқауына апарып тұрамыз. Орын алған балаларымыз бар. Өздерінің жұмыстарын көріп, ырза болып, мақтанып, мәз болып қалады. Ал енді мен жаңағы Жазира ханым айтып қалды, қалдық дүниеден деп. Қалдық дүниеден жасайын ба деп мынандай үлкен бір үш жұмыс жаса эскизін жасап алып келіп отырмыз. Оқушылармен былай жасаймыз, мына жерді бітсек. На жерде былай істесек те үлкен осы қалдық қайыстан шығатын жұмыс дүние мынау. Алдағы уақытта әлде біреу болсын дайын. Басы басталды ма? Басы басталған біз бағанаусын дайындап қойдым несі бар. Енді жасаймыз. Негізі жасап қойғаным бар еді. Ол соны жаңартып атырмын мен. Қазіргі мынау заманға сай қып осыдан бір 10 жыл бұрын жасағаным бар едім. Ол дүние енді мектептен былай ана кабинетті жөндейміз, мына кабинетті жөндейміз. Ескіріп қағаннан кейін өзіме де ұнамағаннан кейін қазір осыны жаңартып жасап атырмыз оқушылармен. Бұның үлкендігі? Үлкендігі қаншалықты үлкен болады? Көлемі мына ортасындағысы А1 плакаттан екеу шығады, ал мына екеуі А1 плакаттан. Керемет. Демек ортасындағысы астанамыз. Нұрсұлтанымыз. Иә. Оның ішінде мешітіміз бар. Күмбез не дейміз? Бұл жерде ортасындағысы ауылдан жаңағы шыққан ауылымызды ұмытпайық деген тақырыпта қосқанмын. Астананың жаңадан несін қалаларын қосқанмын. Одан кейін өзіміздің Қарахан бабамызды қосып отырып, одан кейін мына есіктен табылған алтын адамның дүниелерін қосып отырмын. Мына бір байтерегіміздің қасындағы біздің Тараздағы ғимарат сияқты. Астанадағы ғимаратты қойып отырмын. Ал енді Тараздағы дегеніңіз міне. Сағат стелласы. Сағат стелласы осы жерге қосып отырмын. Мына жерге жаңағы Астанадағы экспо зданиясын қосып отырмын. Бұл жерде де бұл экспо зданияны өзіміздің қадымғы қызғалдақ гүлі бар ғой. Сол қызғалдақ гүлін бүріп жарып ашқандай қып жасап отырмыз. Бұл дүниеге әртістеріңіз бен әлде оқушылардың мен оқушылармен жасасам ба деп отырмын өзімнің. Аха. Мақұлдау бұған қажет па әлде бірден шығару ойда бар ма? Бірден шығару болғанда ол бұл мектептегі жұмыс қой өзіміздің шығармашылық жұмысымыз. Белгілі бір деңгейде енді не дейміз челленджге айналып кетсе бұл дүние өнер саласында әртүрлі бір не дейміз ізін жалғап кететін не дейміз тәтті ауыздың дәмін кетірмей дейміз ба осындай дүниелердің көбі бола беретіндей
bastamalar bolsa. Bolsa деп отурмуз, я. Керемет. Энди ғимаратта дем айтып қалдық. Бұдан бөлек жаңа айтам деп айтпай кеттіңіз, тағы қандай туындыларыңыз бар? Туындылар болғанда жеке өзіңіздікі. А, жеке өзімдікі, менің шығармашылық өзімнің шымшиден жасаған. Шымши, шымши дейміз, жаңа күйзі өсімдік бар ғой, ши деген. Күйзідің жанын қоршап тұратын кереген. Сол шымшиға жүн орап отырып жасаған жұмыстарым бар. Студенттік кезімізде қорғаған мен сол тақырыпта, шымши тақырыбында. Соны жасаған 3-4 жұмысым бар. Соны енді негізі бізде көркем еңбекте шымши тақырыптары да бар, балаларға көрсетіп қоямыз. Көркем еңбекте өйтіп жасайтындай не жоқ болса да, кәдімгі шпашка нелерді алып кеп оқушылармен жіпті, қазір табиғи жүн болмаса да боялған жүндер сатылады. Қазір де керемет қой, бәрі бар. Бала жұмыс жасайым десе, бәрі бар, аха. Соны кішкене көрсетеміз. Балаларға жұмыс жасап, қыздарға қалай жасау жолын көрсетіп отырмыз оларға. Ал енді сабағымызда біздің күйзі сабағымыз бар. Күйзі сабағына келген кезде мен енді қатты неғып балаларға беріліп, ішінде не тұрады, сыртына шын бәрі дүниені осылар күйзіде ұмытпаса екен деп, тарихымыздың немізді ұмытпасын деп, соны ұмытпасын, біліп жүрсін деп, оны жақсылап тұрып түсіндірем мен балаларға. Сүйегінен бастап ішіндегі дүниеге шейін. Енді осы байқауларға қатысып жүрген қыздарымызда орын алған қыздарымыз, мысалы менің өзімнің бір оқушым, екі оқушым бітіріп отыр. Мына 9-дан кейін 9-шы кластарға байқау болады бізде Аспара колледжінен. Келет. Сол байқауға менің екі оқушым қатысты. Екеуі де арасын үзіп-үзіп қой. Екі оқушым қатысып, біріншісі жаңағы, я, бас жүлдені алып, сол жерде тегін грантты жеңіп алып, сол жерде бітіріп шықты. Енді қоршаған ортаны қорғау күні деп қалдық. Қала тұрғындарына кеңесіміз болса, ұстаз ретінде, кеше мерекелеріңіз өтіп кетті, бүгін басқа мереке. Қоршаған ортаны қорғау туралы барынша кеңес пен ұсыныс тілек айтсақ. Қала тазалығы барымызға, барлығымызға керек, қажет. Енді құрметті қонақтар, қала тұрғындары, енді жан-жағымызда қоршап тұрған ең бірінші осы табиғатымыз, бір-бірімізге деген адамдардың бір-біріне сыйластығы. Жаңағы мынау ең не үшін бұл бүгінге тазалық күні деп қойып отыр? Себебі мынау күздің қысқа дайындық ретінде мынау талдардың түскен жапырақтары бар, басқа жаз бойғы жиналған қалдықтар бар, соның барлығын жинап қысқа таза күйінде өтуіміз керек. Және бұл көбіне көктемде не қылады? Көктемде тазалық, қыстың тазалығын көктемде жасайды, жаздың тазалығын күз айларында жасайды. Өзімнің Тараз қаласының тұрғындарын тазалыққа шақырам. Мүмкін болса санаспай, сенікі, мынау менікі, менің аулам ғана жоқ, менің немем емес, біз бір Қазақстанда барлығымыз бір көк тудың астында бірге тұрғандықтан жүрген жерімізді, отырған жерімізді таза ұстасақ, әрбір балаға біз таза болсақ, бізден көрген бала өз тазалығын өзі ұстайды. Сенен не көрсе, олар соны істейді. Біз ластаватсақ, мына кісілер ластаватқанда мен не үшін лақтырмайын деген әңгіме балаларда болмайды. Сондықтан таза болайық. Жақсы, әдемі айттыңыз. Дастархан басында үнемі меніңді еститін сөзім сол ғой, отырған жерің таза ұста. Өнеге өсиет дейміз, тазалықтың арнайы бір фактілері. Тәрбие деген отбасынан бірінші басталады. Отан отбасынан басталады. Отан отбасынан басталады. Фатима ханым, қоштасар алдындағы бір тілек ниетіңіз болса? Енді Тараз халқын, сонымен қатар жастарын тазалыққа шақырамыз. Мына көбінесе жастарымыздан бастасақ, ары қарай бәрі таза болады ғой. Үйден басталады тазалық, отбасынан басталады. Бұрын мен анам айтып отыратын, ең бірінші бүгінгі ішкен тамағыңды, ішкен ыдысыңды қазір жуып таста. Дастарханды ашық қалдырма. Дастарханды жинада бәр ыдысыңды жауып қой, тазалап кет деп. Міне қазірде сол үрдісті қолданып келатырмыз, бала шағамызға айтып отырамыз. Бұл не қанымызға сіңіп кеткен. Қанымызға сіңген. Таза жүрсек өзімізге жақсы ғой. Жанымыз таза болады, деніміз таза болады, денсаулық сол тазалықтан басталады. Керемет. Өздеріңізге көп-көп алғыс білдіреміз. Тағы да өткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз.
ең ұлы жандар, ұлы мамандық десек те болады, ұстаздар мен дәрігерлер. Сіздердің берген білімдеріңізбен шығып жатқан дәрігерлер, шығып жатқан ғарышкерлер, шығып жатқан мұғалімдер десек те болады. Сол үшін сіздерге көп-көп алғыс білдіреміз. Бүгін келіп біздің студиямызда сұхбат бергендеріңізге, осындай керемет туындыларыңызды алып келіп, халыққа көрсетіп жатқандарыңызға көп-көп алғыс. Алдағы уақытта ең бастысы сіздерге тілеріміз шығармашылық табыс қой. Шығармашылық салада ең бастысы керек дүние шығармашылық табыс, өсім. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, бізбен байланысу үшін 4538-00 қысқа нөміріне хабарласыңыздар. Біз сіздердің байланысқандарыңызды күтеміз. Әлбетте бүгін 6 қазан қоршаған ортаны қорғау күні. Осы күнге орай туындаған сұрақтарыңыз яки ой қосам дейтіндеріңіз болса, хабарласыңыздар. Ал қазірге әсемін тыңдап, сергіп алыңыздар. Я, құрметті көрермен, балаларға базарлық арнайы ыдыстардың арналған мультфильмінде, балалар арналған тікелей мультфильмде де өдеге мен өсиеттің тұнып тұрған ордасы деп айтсақ болады. Себебі жаңағы әріптестеріміз, мұғалімдер қауым айтпақша, отырған жерінде таза ұста, жина деген сияқты әртүрлі өнегелер айтылды мультфильмде. Бұл мультфильмде өзінің берері бар. Я, құрметті көрермен, біздің қоршаған ортаны қорғау күніне орай, қоршаған ортаны қорғау күніне орай арнайы 6 қазан күні дайындаған әріптестеріміздің арнайы дүниелері, бейнематериалдары мен репортаждары бар. Келесі кезек шұғыла әріптесімнің дайындаған дүниесінде қабыл алыңыз, керегін алыңыз. Мына деп жазған екен. Я, керемет. Шұғыла әріптесімізге алғыс білдіреміз. Арнайы тарихи орындарды бағанаға айтқандай туристік аймақтың нағыз дәлелі, нағыз дәйегі туристік аймақ болуы есебіне кіретін тарихи орындар жайында азды көп ақпаратпен бөлісті. Я, құрметті көрермен, бүгінгі тақырып, бүгінгі эфир өз мәресіне жетіп қалған сияқты. 6 қазан қоршаған ортаны қорғау күні дүниежүзінде тек қана біздің елімізде емес, арнайы аталып өтілетін заңда бар күн деп атап өтсек болады. Себебі бұл күні әртүрлі акциялар мен әртүрлі ұжымдар арасында, ұйымдар арасында табиғатты қорғау аясында көптеген жобалар мен істер, ілкімді жұмыстар атқарылады деген сенім бар. Бұл күн тәртібіне, күн жоспарына бекітілген арнайы істер десек болады. Я, құрметті көрермен, бүгінгі эфир осымен тәмам. Бірнеше қонағымыз келді. Кешегі күннің батырлары, ұстаздар қауымынан да біз сұхбат алдық. Сонымен қатар күнделікті қала көшелерінде тынбай қызмет ететін Жасыл ел мекемесі, Жасыл ел Тараз мекемесінің де бөлім басшысы келіп бізге сұхбат берді. Жалпы бас аяғы 1.5 сағатқа жақсы дүниелерді өздеріңізге ұсындық деген ойдамыз. Алайда бізбен кері байланыс құрметті көрермен болған жоқ. Алдағы уақытта ескере отырыңыздар, бізбен тікелей байланысқа шығыңыздар. Байланыс нөміріміз 4538-00, Тараз қаласының коды 872-62. Сонымен қатар міне мына бір тұста барлығы байқалып көрініп тұр. Әлеуметтік желінің барлық түрінде біз бармыз. Қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар дейміз. Студияда мен Ырсалы.